разоблачение осы жерде. Көріп тұрғандарыңыздай, изъятие кезінде пистолет тартпа полканың ішіндегі менің 9 жасар қызымның қоңыр етігінің үстінде жатыр. Пистолеттің қисайып жатысының өзі оның ол жерге біртүрлі асығыс қойылғанның белгісі емес пе? Ендігі мәселенің қызығы, бұл етікті менің 9 жасар қызым ол полкаға мектептен келген уақыты сағат 17:30-да шешіп салып қойған етін. Оның дәлелдемесі мына видеода көріп тұрғандарыңыздай 9 жасар қызым сағат 17:30-да мектептен келіп, үйдің алдында билеп, TikTok видео түсірген болатын. Осы видеода ол осы қоңыр етікті киіп тұр. 17:40-та қызым үйге кіріп, етікті қойған болса, ал жолдасым үйден 13:30-да шығып кетіп, сағат кешкі 18:30-да убоп ұстаған уақытқа дейін мегада болған болса, онда қызымның аяқ киімі үстіндегі пистолетті кім қойды деген сұрақ туындайды. Міне осы подъезд, опергруппа барлығы ана жақта күтіп тұрды подъезде. Еркебұлан осы жерге кіріп, бізді күтіп тұрды. Міне тартпа осы жерде пистолет табылып отыр. Осы жерге ол салып еңкейіп жатқан кезде мен ана бөлмеден шығып байқап қалдым. Бірақ та мен ойымда ешқандай арам ой болмады. Қайырлы күн, қымбатты оқырман, көрермен, қалайсыздар? Сонымен айтылмай қалмасын, арнайы подкаст міне студиямызға келіп отырмыз. Бүгін бізде тақырып өте күрделі, және бұл бір ерекше тақырып деуге болады. Себебі, мінекей бізге арнайы осы редакцияға шырылдап, хат жазып, видео жіберіп хабарласқан. Дәл қазір менде Алтынай Есенбаев отыр, Алматы тұрғыны, иә. Арнайы таныстыра кетейін, және оның жанында бізде отырған Дәурен Жапарқұлов, адвокат, және менің оң жағымдағы бәріңіз танитын заңгер сарапшы Камшат Есмұхамедқызы. Біз мұнда, яғни заңгер мен адвокаттар жиналу себебіміз дәл қазір осы заң мәселесіне қатысты. Яғни Алматы қалалық ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасы шынында да сол қылмыспен күресе ме? Әлде бәлкім керісінше соны ұйымдастыра ма? Неге бұлай дедік? Мінекей бізге Алтынайдың өзі айтсын. Сонымен Алтынай, жалпы көмек сұрап хабарластыңыз, иә? Осы мәселемді естісін, мен барлық нәрсені айтқым келеді дедіңіз. Не айтқыңыз келеді, бастаңыз? Подстава келесі видеолардан көрінеді. Біріншіден, мына видеода 17 январь күні 2025 жылы УБОП қызметкерлері біздің квартираға тінту, яғни обыск жасап, өздері жасаған пистолетті изъятие жасайды. Бірақ ол пистолет менің жолдасымдікі емес екендігі келесі видеодан дәлелденеді. Негізі қаңтар айының 14-16 күндері жолдасымның артынан ақ Шкода көліктері слежка жасап жүргенін байқайды. Сол үшін 17 қаңтар күні сағат 13:30 шамасында өз қауіпсіздігін ойлап, адам көп жүретін жерге мегаға барып, қасына досын шақырып алып жүреді. Мен Есенбаева Алтынай Орынбековна, жолдасым Серікбаев Нұркен Әріпжанұлы. Жолдасымды қазір полиция департаментінде УБОП қызметкерлері подстава жасап отыр. Себебі менің жолдасым ТО өзінің Сокол Security охрана агентствосымен официально заниматься етеді, жұмыс жасайды. Енді менің жолдасым осы желтоқсан айында бір өзінің күзететін объектісінде УБОП қызметкерлері демалып отырады. Сол жерде ол жолдасым екеуін, сол қызметкерлері не қоқан-лоқы көрсетіп, УБОП қызметкерлері счетты төлемеймін, сен төлей сал деген ұсыныс болады. Сонымен жолдасым, мен неге төлеу керекпін, өздерің ішкен жегендеріңді төлеңдер деп, сол жерден әңгіменің бәрі басталады. Оның арасында желтоқсанның осы жаңа жылға 2024 жылы жолдасыма келіп, охраналарын алып кетіп, УБОП қызметкерлері ешқандай не жоқ болса да алып кетіп, оларды тексеріп, олар барлығы официально жұмыс істейді. Олардың өздерінің лицензиясы, корочкалар бар. Сонда да ол жолдасымның охранасына алып кетіп, мазаларын алып, УБОП қызметкерлері сәлем айтып отырған жолдасыма. Сәлем айтып отырған деген. Сәлем айтып, жолдасыма сәлем жолдап отырған. Ол оны да түсініп жүрген жоқ, неге ондай болып жатқанын. Оның алдында да информатор бол, сен бізге деген ұсыныстар жасап жүрген болатын жолдасыма. Енді ең соңғы ақыр осы счеттың мәселесі болады. Счеттан кейін мен жолдасым январь айында біз Тараз қаласына барып келеміз, анамды алып келеміз. Үйге келіп отырған жолдасым анамды
неге больницаға апарып келе жатқан кезінде ол өзінің артынан машина қарап жүргенін байқай бастайды, аңдып жүргенін. Сөйтіп маған видеоға түсіріп жібереді жолдасым. Сол күні айтады, мен адам көп жерге барып отырайын, өзімнің енді нем үшін де, сақтығым үшін де барып отырайын деп, Мегаға адам көп жерге барып жолдасым кетіп қалады. Обед уақытысында, 1:30 уақытысында кетіп қалады жолдасым үйден. Мен бала шағаммен үйде қаламын. Сонымен жолдасыма хабарласам, связьда жоқ болады. Сонымен кешкі уақытта жолдасымды УБОП қызметкерлері есікті тақылдатып келеді. Ашсам, УБОП қызметкерлері, сіз бала шағаңызды алып шығыңыз, бізден қорқып қалмасын, сол үшін біз үйде тінту жасаймыз дейді. Енді мен ондай өмірімде көрмегем, ондай нәрсені жарайды деп теріс бұрылып кіріп баратқан кезімде УБОП қызметкері, бір қызметкері, мен сізбен бірге кіремін, сіз мүмкін бір зат алып кетесіз деп маған айтады. Мақұл деп мен үйге кірем. Менің 3 жолдасым екеуміздің алла берген 3 қызымыз бар. Олар кәмелеттік жасқа толмаған. Үлкенім 9 жаста, ортаңғым 6 жаста, кішкентайым 1 жаста. Әрине мен оларды жүгіріп киіндіріп жатам. Бір бөлмеге кіріп, қызымды киіндіріп шығып келе жатқан кезім, оның ортасында мен өзім телефонмен көршіме звондаймын. Сенің үйіңе бала шағамды кіргізе тұрайын, қыс айы, дала суық, анам бар. Содан кейін ол сөйлеп жатқан кезімде УБОП қызметкері таста телефонды деп маған айқайлап берді. Мен телефонымды қорыққаннан қоя салдым, лақтырып жібердім. Сөйтіп қызымды киіндіріп гардероб комнатасынан шығып келе жатқан кезімде кіреберіс тартпада ол кісінің сурманы жауып жатқанын, тартпаны жауып жатқанын көрдім. Бірақ енді Құдай куә, мен арам ойымда болған жоқ та, мен ол кісілер бізді жауып жатқанда қалай бүйтіп итеріп жатқанын көріп қалдым. Енді орысша айтқанда разоблачение осы жерде. Көріп тұрғандарыңыздай, изъятие кезінде пистолет тартпа полканың ішіндегі менің 9 жасар қызымның қоңыр етігінің үстінде жатыр. Пистолеттің қисайып жатысының өзі оның ол жерге біртүрлі асығыс қойылғанның белгісі емес пе? Ендігі мәселенің қызығы, бұл етікті менің 9 жасар қызым ол полкаға мектептен келген уақыты сағат 17:30-да шешіп салып қойған етін. Оның дәлелдемесі мына видеода көріп тұрғандарыңыздай, 9 жасар қызым сағат 17:30-да мектептен келіп, үйдің алдында билеп, TikTok видео түсірген болатын. Осы видеода ол осы қоңыр етікті киіп тұр. 17:40-та қызым үйге кіріп, етікті қойған болса, ал жолдасым үйден 13:30-да шығып кетіп, сағат кешкі 18:30-да УБОП ұстаған уақытқа дейін Мегада болған болса, онда қызымның аяқ киімі үстіндегі пистолетті кім қойды деген сұрақ туындайды. Айта кетейік, бұл жерде УБОП деп отырғаны әлгі Алматы қалалық ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасы, соның қызметкерін көріп отырсыз, полиция. Полицияны көріп отырмын. Есікті сурманы жауып жатқан көрдім, бірақ ойымда арам ой болған жоқ. Мен осы күнге дейін, осы жасқа келіп, ол кісілер бізді қорғайды деген, ол кісі бізді қорлап, осындай нәрсе жасайды деп ойыма кіріп те шыққан жоқ, ол жауып жатқан кезінде. Сонымен қыздарымды киіндіріп есіктен шығардым. Мен де шығайын деп жатыр едім, жалаң аяқ шығыңыз деген дауысты естідім. Ол кезде есікте тергеуші де тұрды. Сонымен жоқ, аяқ киім киемін деп аяқ киімді шығып есіктен шықтым, бала шағам шығарып жібердім. Содан кейін ол кісілер есікті жапты да, қаулы оқыды, санкцияны оқып, осылай тінту жасаймыз деді. Сонымен жарайды деп олар бастап мен кірейін деп жатқан кезде тергеуші айтты, сізге кіруге болмайды деді. Мен ол үйдің өзім жолдасым екеуміз заңды неке тұрамыз, бірақ ол үй менің атымда, жеке атымда. Мен негізі ол мен болу керекпін, бірақ мен шығарып жіберді, мен оны білген де жоқ. Қожайыны, мені шығарып жіберді есіктен. Есікте тұрып, жаңағын тапқан кезде мен де сасып қалдым. Жолдасым да енді кіреберістің тартпасында тұр. Менің 9 жасар қызымның етігінің үстінде тұр. Мен сол жерде көріп, қалай қару тұр. Есіктен кіргеннен қанша қадам екен? 1 қадам ғой. Жарты қадам деп айтсам да болады. Содан кейін мен қалай жаңа ғана қызым киіп келген етік деп жатқан кезімде тергеуші маған, сіз шығыңыз, сіз бізге кедергі жасап жатсыз деп мені вообще коридорда тауып алды ма сол кезде қаруды? Кірді да, қарады да, содан кейін жаңағы тартпадан алып шығарды. 2 оғы бар, травматический пистолет алды. Енді ол қызым 5 жас, қызым 9 жасар қызым, ортаңғы қызымды 6 жасар қызым садикте жанымызда алып кетеді. Сояқтан шыққан уақыт бар. Барлығы видеода көрсетілген. Сағат 5-те алып кетеді. Жолдасым 1:30-да сол Мегаға кеткеннен үйге келген жоқ. Ол етікті киіп менің қызым
садиктен жаңағы ортаңғы қызды алып келеді, 5:40-та кіреді, етікті суырмасына салып қояды. Одан кейін жолдасымды алып келеді. сол етіктің ішінен шықты, сол үстінен шықты. иә, онда енді тапанша тұрса немесе қару болса, ол бала болса да оны көретін еді. Енді иә, қандай әке, мейлі ол тығылып қойды делген күнде де, ол қандай әке қояды 9 жасар баланың етігіне. 6 жастағы бала келіп атып өлсе мысалы да, ол білмейді, ойыншық не екенін де білмейді. Әлде баланың отпечаткасы, ол етікті күнделікті көріп жүрген пистолет емес. Мен жолдасым қандай адам екенін білем, қандай әке екенін білем да, ол өйтіп бұл жерге әкеп қойып деген құлаққа кірмейтін нәрсе ғой. Қандай әке қояды оны, барып өзін ойлап балам атып өлсін деп қоймайды ғой. Қоятын жер көп қой, қойса да басқа орын көп қой. Түкпірдегі спальняға қойсын, басқа да кладовкаға қойсын. Артынан аңдып жүргенін көрсе, мен соны түсіндіре алмаймын да, қалай ол 100% мен уверенам, мен жолдасым ол жерде ешқандай ол пистолетке қатысы жоқ. Охранный агентствомен заниматься етеді. Оған қару ұстауға болмайды. Ол оны да біледі. Ол үйге алып келіп ондай нәрсені қояды дегенге ойға қонымсыз нәрсе. Жоқ, яғни осы оқиғаны сіз толық қандай өзіңіз не шығардыңыз, бір уәж? Енді бұл менің 100% ойым, ОБОП қызметкерлері жаңағы кірген кісі сол алып қойды. Себебі сағат 5:40-та қызым келіп етікті қойған болса, 6:40 шамасында оны мегадан ұстайды жолдасымды. Қай уақытта үлгеріп қояды? 7-де үйге алып келеді олар. 7:13-те көтеріледі. 15 минут күтіп тұрады тергеуші барлығы. Енді ОБОП қызметкер бізбен бірге үйге кірді. 16 минут аралық, ол бәрін қойып үлгереді ғой, 16 минут аралықта бізбен кіріп. Мен әйел адаммын, ол маған айқайлап берсе, мен, конечно, қорқам. Ол сізбен бірге кірем деді, бірақ сіз оның қасында тұрдыңыз ба әлде? Қасында тұрған. Олар жинауға кетіп қалдым. Қасында тұрған жоқпын. Әрине, ол асығыспен сол кіреберіске қойып отыр, ол қойып отыр, ол 100%, ол мен жолдасымдікі емес. Бұның барлығын бізде жаңағы жазып жатырмыз, барлық жерге айтып жатырмыз, бірақ та біздің ісімізді бір жақтан ғана іс тарап, мен жолдасыма ғана қозғалып жатыр да, екінші тарапқа қозғалып жатқан жоқ. Міне мән-жай осы, яғни сіз өзіңіздің Нұркен жаңағы арнайы ұйымдасқан қылмыспен қарсы күреске қасарысып, немесе олардың жаңағы тамағын төлемеді дедіңіз, иә, тағы басқа жеке осындай бір қарсылықтан, қысастықтан, жеке өшпенділіктен оған осындай қылмыскер деп арнайы сондай нәрсе жасап отыр дейсіз ғой, иә? Иә, сондай нәрсе жасап отыр деймін. Себебі ол өзі налогты төлейді. Барлығы бізде официально. Одан қазір енді қылмыскер жасап отыр ғой. Қолдан жасап отыр сол қылмыскерді өздері. Түсіндік, аха. Ал жалпы енді осындай мүмкін ба? Мысалы, біз енді дәл қазір бізді егерде ішкі істер министрі немесе Алматы қалалық полиция департаменті басшылығы көріп отырса, енді сіздердің ұйымдасқан қылмыспен күресетін дәл осы басқарма өздері сондай қылмысты қолдан ұйымдастыру мүмкін бе? Адвокат отырсыз. Қазіргі таңда жалпы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің презумпция невиновности дейді ғой, кінәсіздік презумпциясына сәйкес сот күшіне енген сот үкімінсіз қандай да бір адамды қылмыскер немесе қылмыскер емес деп айтуға ешқандай негіз жоқ. Алайда дегенмен осы ретте айту керек, қазіргі кезде аса ауыр қылмыс санатымен, яғни бұл заңсыз қару сақтау, сонымен қатар қазіргі таңда ұйымдасқан қылмыстық топты ұйымдастыру айыбы тағылғалы жатыр. Оның жазасы қылмыстық кодекспен 10 жылдан аса жаза көзделген. Сонымен қатар соңғы заңдық өзгерістерге сәйкес ондай жазамен сотталған тұлға шартты түрде босауға жол берілмейді. Демек ол кемінде 10 жыл жаза өтеу орындарында уақыт өткізеді, былайша айтқанда. Енді бұндай аса ауыр айыппен қылмыс қаралып жатқан кезде процессуалдық кодекстің 24 бабына сәйкес, яғни тергеу органы күдікті тұлғаны қылмысын әшкерелейтін мән-жаймен қоса, оны ақтайтын мән-жайларды зерттеу міндетті. Ол кодекспен бекітілген. Сонымен қатар кодекстің 10 бабында осы кодексте қалай айтылған болса, солай жасау керек. Яғни күдікті тұлғаның тарапынан, жұбайы тарапынан, заңгерлер, адвокаттар тарапынан осы біз YouTube-қа салған барлық видеолар. Бұл видеолар монтаждалмаған, ешқандай ресми түрде қазір барлық жилой комплекс тұрғын үйлерде видеомен қамтамасыз етілген. Меганың ішінде жүрді, жилой комплексі барлық видеолар ресми түрде алынып, олар дәлелдеме ретінде танылуға ешқандай кедергі жоқ.
Енді мысалы тергеу органы бұл жоғарғы санатты заңгерлер. Ақ қараны анықтауда енді сан жылдар бойы тәжірибелері бар, және ол кісілерден артық ешкім оны анықтай алмайды мән жайды. Енді оның қасында осы күдікті кісінің жұбайы, мынау біз салған видеода барлық хронологиясымен кім нешеден шықты, жеке детектив сияқты. Детективпен бұл ақиқатты көрсетіп тұрды, бірақ жаңағыдай осы қылмысты тергеуде жаңағыдай негізгі кәсіби мамандар бұның уәждерін еш қараусыз қалдырып отыр. Вот мәселе сода да. Енді оны түсінікті адамды қамауға алды, жаңағыдай ол санкциясын прокурорда қол қойды, сотта қол қойды, дегенмен заң қарастырылған. Егер де қылмыстық істі тергеп тексеру барысында оны ақтайтын қандай бір мәліметтер анықталса, ол күдіктің пайдасына шешілуі тиіс. Бірақ өкінішке орай бізде статистика, отчет деген мәселелер бар. Кері ход бермейді. Былайша айтқанда, сол енді қазір тергеу орган өзі ол тұлғаны қамағаннан кейін кінәлігін дәлелдеуге былайша қызығушылық танытып отыр. Барынша кірісіп жатыр. Иә. Енді біз осы бұқаралық ақпарат құралдары, төртінші билік, осы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы өзіміздің заңмен кепіл берілген құқықтарымызды пайдалануды қамтамасыз ету мәжбүрлі түрде осы әрекетіне барып отырық. Мінекей көріп естіп отырсыздар, яғни шынында да күйеу туралы, мысалы оның дәл хронологиясы қай уақытта, қай кезде болды, шындығында ол кішкентай қызыңдан да тіпті сұрауына болады, мысалы сен ана аяқ киімді киіп немесе су болып келіп шешкенде осындай болды ма деген сияқты бала алдай алмайды. Мысалы оны да қазір арнайы мысалы жалған сөйлеген, жалған сөйлемеген анықтайтын құрал да бар, психолог та бар. Ондай нәрселерді де сұрады ма өзі балаңыздан? Жоқ. Қай кезде кетіп қалды, қашан келді бұл аяқ киімін қойды? Біздің енді біз өзіміздің жолдасымыз кінәлі емес екенін көрсетіп айтқымыз кеп видеоларды беріп жатсақ та, біздің тарапты ешқандай да қарап жатқан жоқ. Енді мен 9 жасар қызым бәрінде түсініп тұр ғой, осылай болған, етіктің үстінде табылған, ешкім бізден ешқандай ешнәрсе сұрап жатқан жоқ. Бізді ешкім естіп те жатқан жоқ. Ол олай емес деп видеоны көрсетіп жатсақ та, барлық жақтан қарамайды. Жай ғана сөз емес, кәдімгі қолындағы дәйек, яғни видеодағы арнайы дәлелдер бар екеніне қарамастан, ешкім тыңдалмағасын, ешкімнен сұралмағасын, арнайы дәл осында мен сіздерге мүмкіндік беріп отырмын, осы алаңқайда шындықты айтып отырсыздар, иә. Заңгер сарапшы отыр ағымызда, Абшат Есмұхамедқызы. Мына видеоны көргенде, жаңа видеода байқадыңыз, баланың аяқ киімінің үстінде жаңа тапанша жатыр да. Мысалы, енді ондай бір жаңа нететін болса, мына кісілер білу керек қой, жолдасының сондай бір жаңа ұмытшақ әрекеті болатын болса, я болмаса алдында да сондай бір не болатын болса, айтар еді, ойбой, бірінші жаңа неткеннен ақ жаңа айтар еді, ойбой, ұмытып кетіппіз қой деген сияқты ше. Бұл жерде ұстаған кезде жолдасының сразу айтып отыр, бұл тапанша менікі емес деп жатыр. Менікі емес деп отыр. Соң бұл тапаншаға қатысты сараптама тағайындалады, бірақ алу барасы полициялар тарапынан қателік. Неге дейсіз ғой? Себебі тапанша табылды ма, бірден пакетке салынады. Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай жаңағы бүйтіп оны саралап отырғаны, оның ішінде не бар деуі, ол ағаттық. Ол полицияның міндеті емес. Қолында кәдімгі не болушы керек шығар, перчатка, қолғап деген. Қазір перчаткамен алып отыр ғой, бірақ дегенмен де оны олай істемейді, себебі оны сарапшы деген маман бар. Сол сарапшы неше ішінде жаңағы оқ барын, кімге тиесілі екен, қандай жаңағы маркалы екенін барлығы сол жерде полиция тек визуально көруіне құқығы бар, ал жалпы жаңағы неде бірден пакетке салынып, жаңа понятой деп жатады, куәгер деп жатамыз, солардың көзінше міне көріңіздер, қару табылды, қару қара түсті, осындай жаңағы бұл енді ары қарай анықтау мақсатында сарапшыға жіберіледі дейді да, ол жерде отпечатка, печать жаңағы сарапшылардың жаңағы қолдарымен бірден жіберілу керек. Тек қана сарапшы ол жерде қанша оқ барын, ол кімге тиесілі екен, қандай жаңа маркалы екенін, іздер бар екенін, жаңа жіберіледі.
қателеспесем баллистический экспертиза ма иә сондай Баллистика. экспертиза тағайындалады сол жерде көрінеді. Енді бұл жерде жаңағы полицияның осындай әбігерлікке салынуы, адамдарды осы халге дейін жеткізуі демек шынымен де істе қызығушылығы барын және бір тараптама жаңағы тек қана істі жүргізіп жатқандығы айқын белгілі деп айтуға болады. Себебі егер ондай болмаса мен ойлаймын адамдардың жан айқайы осыншалықты жаңағы телевидение арқылы ол әрқайсысы қорғануға құқығы бар. Ол заңда солай көрсетілген. Ол бағана адвокат мырза дұрыс айтылды, шешім шықпағанша ешкім де бұл жерде кінәлі деп есептелмейді. Жай ғана күдікті. Ал енді пистолет кімге тиесілі екен? Экспертиза әлі Шықты дайын ма? болған жоқ. Жоқ, Баллистикалық сараптама. 3 ай болды уақыт. 3 ай бойы әлі берілген жоқ. Ешқандай жауап әлі ала алмадық. процессуалдық кодекс талаптарына сәйкес сол негізгі дәлелдеме жаңа тапанша қару болғаннан кейін ол қарумен қандай тергеу әрекеттері жасалынатыны барлығы мына күдікті тарапқа оның қорғаушыларына өз мезгілімен уақытымен хабарлануы тиіс. Алайда бүгінгі таңда қорғаушы тергеу орган тарапынан қорғаушылармен және күдіктіні ол тапанша қайда, қандай тергеу әрекет жасалды, қандай сараптама жасалды, қандай қорытынды алынды, алынбады, ешқандай мәлімет жоқ. 3 ай өтті. Ешкім таныстырмаған әлі. Иә, ешқандай танысу құқықтары. Яғни бұл жерде құқықтары негізі мынау Қазақстан Республикасы мынау әлемдік, жаһандық аренаға шыққаннан кейін біз халықаралық конвенцияларға қол қойдық. Яғни бұл жерде әлемдік стандарт бойынша күдіктінің барлық дамыған елдерде күдіктінің құқықтары бірінші орында. Себебі оның қазір конституциямен бекітілген бостандығы, өміріне балта шабылады. Былайша айтқанда оны бостандығынан айырады, оны жаза өтеу орындарына жібереді. Көптеген, яғни адамның табиғи құқықтарын шектелгендіктен оның қорғану құқығы, яғни оның жағдайын нашарлатудан бұрын оған берілген заңмен көзделген барлық құқықтар тергеу органымен ең бірінші кезекте қамтамасыз етілуі тиіс. Ал ол неден туындады? Мысалы біз енді Қазақстан Республикасы біраз заманнан өттік, СССР заманынан жаңағыдай нарықтық экономияда сол кезде мына тергеу органы кезінде тек мынау сталиндік репрессия заманында тек адамның өз кінәсін мойындауы ғана дәлелдеме болды. Қазір біздің кодекспен нақты айтылған адамның өз кінәсін мойындауы оған айыптауға жеткіліксіз. Кемінде дәлелдемелер жиынтығымен дәлелденуі тиіс. Дәлелдемелер жиынтығы деген сөз оның өз кінәсін мойындаумен қатар кемінде 3 дәлелдеме болуы тиіс. Ол дәлелдеме жиынтығы болмаса, ол адам кінәлі деп танылмауы тиіс деген нақты заң талабы бар. Енді бүгінгі таңда біз қазір жоғарғы нанотехнология заманы барлық қазір 5 жасар баладан бастап iPhone телефон істейді. iPhone телефонда жазылған видео өшірілмейді, өшірілсе қалпына келтіріледі және оның жазылған уақыты сақталады. Сосын қазіргі заманда адамның қай точкадан қай точкаға барғанына қадам-қадамына дейін телефон арқылы анықталады. Одан бөлек барлық видео GPS спутник арқылы, жоғары технологиялық дамыған заманда біз нақты сол дәлелдемелерді алмай, тек жаңағыдай мынау 90-шы жылдарғы, 2000-шы жылдардағы методтармен әлі бүкіл мүмкіндіктер бар десе, технологиялық мүмкіндіктер бар. Соттық осындай бізде жүйе, осындай әрекеттермен жүріп жатқан, ол бізге заңгер ретінде өте жаңағыдай қарымызды аштырады. Мемлекетіміз дамығаннан кейін ол барлық саласы даму керек. Иә, дұрыс айтасыз, аха. Жалпы мысалы осы ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасы, жалпы солар болсын, басқа болсын, мысалы біздің қауіпсіздігімізді қорғау тиіс полиция, ал керісінше өздері сондай қылмыс ұйымдастыру мүмкін бе? Жалпы мұндай оқиғалар болды ма бұрында да? Енді әрине Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі мен қызметтік құзыретін шамадан артық пайдалану, аса пайдалану, дәлелдемелерді бұрмалау деген баптар қарастырылған. Демек, ондай тәжірибеде бар. Дәлелдемелерді бұрмалау, жетпей тұрған кездері дәлелдеме қолдан жасау, немесе жасанды түрде қылмыстық әрекетті, модельді қолдан құру деген сияқты. Енді өкінішке орай, ондай әрекеттер практикада бар. Менің өзімнің тәжірибемде дәл осыны әрекетпен қысқарған қылмыстық
істер бар. Бар Ол да, YouTube бар, яғни да, болған. YouTube желісінде де бар. Мгм. Ол менеджер. Олардың жеке басына байланысты шығар. Мысалы, егер де Әрине. біреудің жаңағы өзіне деген қарсылығын өшпенділік ретінде санады да, соған қайтсем де мен өз қызметін пайдаланып қасарсам деп, жалпы жаңа убоп қызметкері дедіңіз. Сіз оларды өмірде көргенсіз ба? Жолдасыңыз Нұркен жайлы айтыңызшы, жалпы оның убоппен қандай байланысы бар? Және де оларды көргенсіз ба, білесіз бе? Осыған дейін солармен бірге тығыз қоян қолтық дейміз, қарым қатынаста, қызмет бабында жұмыс істеді ма? жоқ, мен убоп қызметкерлерін білмеймін енді. Түрін көрмегенсіз? Көрмеген баха. Енді жұмысында енді охрана болғаннан кейін бір тірліктер болып тұрған кезде убоп қызметкерлер басқадағылар есікке тақылдатып келген уақыттар болған. Бірақ та мен оларды үйге келген ешқайсында танымаймын, көрген емеспін. Жолдасыма енді ол өзі енді мен әйелі болғандықтан үйге келіп бір айтып қалатын, осы әңгімелерін мен айтып отырмын, осылай охранамның мазасын алып жүр, бүйтіп жүр деген сөздерін құлақ шалып естіп қалатын. Енді мен ойлаймын, енді осының барлығы өздері ұйымдастырып, қолдан жасап, ешқандай 3 ай артынан аңдыған екен. 3 ай артынан аңдыса, егерде адам кінәлі болса, таза болмаса, сол 3 айда артынан шығатын еді ғой. Мысалы, ол еш нәрсе білмесе, сол шықпағаннан кейін өздері келіп, асығыстықпен келіп үйге осылай пистолетті қойып отыр. Ақыр бұл ешқандай қылмысқа қатысы жоқ, Қатысы жасамайды жоқ. екен, онда өзіміз жасаймыз Жасаймыз енді сондай болып отыр ғой. Мгм. Ал енді айтыңызшы, жалпы оның жаңағы ісіне араласты дейсіз, болмаса охрана қанша енді көп несі болды ма, сандары? Жалпы табысы қандай еді? Мен жолдасым, енді біз өзіміз Мысалы қызығатындай, біреу көз тігеді ғой, мысалы, мына осындай бір кәсіпкер енді қаншама бизнес көздері бар деген сияқты, сондай болды ма бір ел қызығатын? Табыс әкеле ме екен? Мен жолдасым біз өзіміз екеуміз қосыласып Алматыға келіп көтерілген адамбыз да, ешкімнің несіз, өзі охранник болып жұмыс істеген ең басында. Сол охранниктан көтерілген, сөйтіп охрана агентство ашып, төменгі жақты сөйтіп жоғары жаққа көтеріліп, ең мен деген жақсы объектілерді мен жолдасым қараған. Бұл әңгіменің бәрі де осы жерде басқа конкурентке берілмеді деген сөздер де болған. Енді барлық талас менің ойымша объекті болды, жолын бөгеп тұрды, басқа да айтқандарын жасамағандықтан, не болса да қалай да болса жолдан алу деп ойлаймын. Осы пистолетті салып, енді басқа да болмаған тірліктің бәрін қосып, қалай да болса ұзақ жылға жіберу деп ойлаймын. Менің өз ойым осылай. Себебі ол ешкімге өзінің жолымен жүрген адам, еңбегі, таза еңбегін тауып. Тапанша шыққаны бір бөлек. Ал енді қылмысты ұйымдастыру, топты қылмысты, ұйымдасқан қылмысқа оның қатысы қаншалықты деген ғой? Енді қазіргі таңда істің мән-жайы қысқаша, енді ол жаңа осы кісінің жұбайынан бөлек тағы 6 кісі қамауда. Енді 6 кісінің өмірінде әйтеуір 2 жыл бұрын біреумен төбелес қалады, біреумен жағастасып қалады. Сол әрекеттер жабылған істерді көтеріп, қолдан бір жүйелік сипат беріп, соның барлығын енді нақты қазір істің мән-жайын білмейміз. Соны бірақ осы кісінің жолдасына қарай байлау әрекеттері жүргізіліп жатыр. Сіз осы Нұркен Серікбаевтың адвокаты боласыз ба сол кезде? Нұркен адвокаты. Жалпы мысалы 3 ай күдікті болып, 3 айдан бері бірден сол күні алып кетті, содан қамауда, 3 айдан аса өтті. Көрдіңіз ба өзі? Өзі не дейді? Өзімен сөйлестім. Өзі қазіргі таңда күнделікті мынау Алматы қаласындағы тергеу абақтысында, тергеу изоляторында күнде арыз жазып отыр. Күнде прокурорға, күнде КМБ-ның құқық қорғау органдарының басшылықтарына өзінің жаңағыдай кінәсіздігі жайында күнде бір арыз жазып отыр. Оның дауысы естіліп жатқан жоқ. Өзімен тікелей сөз, өзі басқа кірмейді. Ана задержание көрініп тұр, ол өзінің балдарының атымен, құдайдың атымен бірден ант етіп жатыр, сол пистолет менікі емес екен. Видеода осы тапаншаны алу тергеу әрекетінің бейне жазбасының өзінде жұбайының және жолдасының шынайы түрде таңғалғаны көрініп тұр. Өздерінің ол пистолетті бірінші рет көріп тұрғаны. Енді пистолеттің жатысы, жаңағыдай қисайып тұрғаны, кіреберіс полк тартпада кішкентай баласының аяқ киім ішінде тұрғаны, енді 3 бір жасы, бір балдары бірден асқан
9-да және 6-да ма? 6-да. Ол балдар енді баласы бар үй белгілі ғой. Жаңағыдай барлық шкафты ашады, қарайды, әр нәрсені алады. Ол 3 баланың артынан 3 адам керек. Енді сондай жағдайды біле тұрған ер адам, отағасы, ішінде 2 боевой оғы бар пистолетті сөйтіп баласының аяқ киімінің үстіне қойып қою, ол енді басқа сыймайды. Ол Серікбай Нұркен өзі ол органда жұмыс істеген, құқық қорғау органдарында кезінде жұмыс істеген, яғни арнайы әскери дайындық курстарын өткен, тапаншаның қаншалықты қауіптілік дәрежесін біледі, оны сақтау жақсы, ол бандит болды, басқа болды деген өзінде, ол ешқандай саналы бандит тапаншаны баласының аяқ киімінің қалтасына салып қоймайды. Аяқ киіміне. Не үйде ұстамайды? Үйінде ұстамайды. Кірген жерде. Тем более артынан жаңағыдай аңдып жүр, полиция қызметкерлерінің теріс назарында жүр, бұның шалынғанын күтіп жүр деген біліп жүрген адам, ол өзіне қарсы үйіне тапанша деген сияқты басқа әрекеттерді қойып, ол сақтық әрекетін жасап жүрген, мегаға барып досын шақырып алып, қасына барып куә болсын деп жүрген адам үйіне тапанша салып қойып, Өз мегада отырмайды. басқа Логикалар бір-бірімен сәйкеспейді, мүлдем сәйкес келмейді. Енді мен ойлаймын, осының бәрін тергеу барысында ескеріп, біздің арнайы ескерілетін шығар, енді осындай мысалы сағаттың сәйкеспейтіні, күннің, немесе жаңағы мына жақтан мына жаққа жетіп үлгермей, салып үлгермей, немесе оны бір бала, енді баланы мен ойлаймын, психологтар жұмыс істеу керек сияқты, кәдімгі шынайылығын детекторлық жүйемен сұрап, мысалы ол кез келген бір танымайтын затты көрсе, мысалы бала ол 3 жаста болсын, 6 жаста болсын, мынау не деп немесе алып келетін еді мысалы деген қалай енді. Кәмелетке толмаған баладан жауап алу тәртібі, оның жауабын сақтау, жазу, саралау әрекеттері барлық қылмыстық процессуалдық кодекспен бекітілген. Ол жерде ешқандай кедергі жоқ. Бірақ бүгінгі таңда біз айтып үйінде баласы болған, 9 жасар қызы, анасы болған, көршілері көрген, телефонын таста деп айқайлаған, естіген, сол куәлардың барлығын ұсынып жатыр. Бірақ бұл оны ақтайтын тергеу әрекеттері ешқайсысы тергеу орган назарына тыс қалып жатыр. Сол себепті біз осы мәжбүрлі түрде осы көпшілікке, яғни қоғамдық саралауға осы қылмысты шығаруға. Бір не болады ғой, бұйрық түседі, жабу керек деді ма, ізінен қудалап жабу керек деген жаңа бір мақсатпен жұмыс істеп жатқан сияқты ма деп мына сөздерді. Басқа сол кезде біздің мысалы Алматыда басқа қылмыскер жоқ па, басқа қылмыс жоқ па? Өткенде мысалы біреу пышақпен жүрді ана подъезде, алмай сетінің бәрін шоқып білесіз, иә, одан басқа біреулер мысалы көшеде жүреді. Енді соларды ұстамаймын. Қаншама қылмыстар болып жатыр осы шындығында. Енді бұл жерде мен ойлаймын да, жаңағы прокуратура қайда қарап отыр, прокуратура неге бұндай істерді анық-қанығына көз жеткіздірмейді, сонда көз жеткізбей жатып адамды кінәлі дей берсек, онда барлық адам кінәлі. Заң қайда, бап қайда дейсіз ғой. Жалпы жаңа күнде арыз жазып жатыр дедіңіз, прокуратураға жаздыңыздар ма? Жалпы қайда арыз жазылды, ол жақтан қай кезде жазылды және қандай жауаптар болды? Заңды түрде жазып жатыр. Мысалы жаңағы Нұркенді алып кетті, сіз түсінбей қалдыңыз, алып кетті, ары қаратай не істедіңіз, қандай қадамдар жасадыңыз өзіңіздің жігітіңізді қорғау үшін? Іздей бастадым. Үй жақтағы тұрып жатқан өзімнің видеокамераны алуға маған рұқсат бермей қойды. Менің өзімнің тұратын үйімдегі видеом, жаңағы біздің қауіпсіздігімізді қарайтын видеомды алуға рұқсат бермеді. Себебі УБОП қызметкерлері келіп, оларды қорқытып кеткен деп мен ол видеоны ала алмадым. Не оны ала алмадым. Сонымен енді адвокат арқылы біз заңды түрде запрос тастап жатып, әйтеуір видеолардың барлығын алып үлгердік. Ал қазір осы жерде негізі заң бойынша, егер әркім өз үйінде сіз төлейсіз ғой, мысалы ол жерде тұруға, қауіпсіздікке, подъездің қорғалуына, тағы басқаға, әр тұрғын өзінің сол жердің видеосын алуға құқылы ма? Құқылы, и ол үйдің әкімшілігі ол видеоны ешқандай кедергісіз беру керек. Тиісті. Міне, осы жерден бірінші жаңа кедергі басталды. Охранное агентство именно. Ал жаңа УБОП оларға айтып кетіпті, ескертіп дегенді қайдан естідіңіз? Оны сол жердегі жұмыс істейтін охрана қыз айтты маған, осылай деп. Кейін ол кісі айтты, бізге берме деді. Охранное агентствоның өзі де айтты, мен бере алмаймын, сіздер ар жақтан барыңыз,
алыңыздар деп. Содан енді істің артында жүріп дәлел іздей бастадым мен. Қызымның видеоға түскен тиктогын көріп, уақытын көріп, осылардың бәріне жабысып, осылардың бәрін ақтарып, сонымен жоғары жақтағы прокуратураға, бас прокуратураға, барлық антикорға барлығына жазып отырдық. Ол істің барлығын өтініш астында өтініш ретінде белгілеп те кеткенбіз. ОСБ-ға жібермеңіздер, қараусыз қалады. Оның барлығы қараусыз қазір қалып отыр. Өздеріне жіберіп, дәлел аз деп жатыр. Осылай қалып отыр енді. Жазылған арыздар мысалы құқық қорғау басшылықтарына, өзінің қауіпсіздік басқармасына сол жіберіледі. Ол арыздар жаңағыдай төменгі сатыға түсіп қайтадан сол тергеушінің қолына келеді. Ол тергеуші, ол Серікбайға қарсы жұмыс жасаған тергеуші болғандықтан бұл арыздарды әрине ол қараусыз қалдыруға қызығушылық білдіреді. Сол себепті сол арыздардың артынан заңды болуы тиіс жаңағыдай нәтижелер болып жатқан жоқ. Алматы прокуратурасынан қашан жазылды арыз? Ол жақтан да еш жауап болмады ма? Болмады. Барлық жаққа жазылып жатыр. Ешқандай жауап жоқ. Ешкім шақыртып та, сұрап та, не болды, қалай болды деп жатқан жоқ. Осы жерде айта кететін жайт, біздің үйімізге облысқа келген кезде понятой дейді ғой жаңағы. Ол кісілерді біз танымаймыз. Қайдан алып келгенін білмейміз. Себебі басқа балалардың барлығын облыс жасаған кезде олардың үйлеріне барып тұрып, көршілерін шақырып тұрып, куәгер қылған. Бізге алып келген 2 жас баланы біз танымаймыз да. Сіз айтпадыңыз ба, мен мыналарды танымаймын, бұл менің көршім емес. Танымаймыз деп шақырыңыз танитын деп. Айтуына қақысы бар ма? Бар. Иә? Бар болғанмен енді ол жерде көрдіңіз ба, балалар әдейі істеп отыр, балалар қорқып қалмасын деп, сіз үйден шығыңыз деп жаңағы әйел адамды алдастыру, арбау, сондай жолмен істеп отыр ғой. Бұл жерде шын мәнінде егер полициялар осындай әрекет жасап отырған болса, онда қарапайым халықтың деңгейі онда әбден құрыды деп есептейміз. Сосын бұндай жерде әрине прокуратура аса бас қатырғысы келмейді, себебі оларға докладты басқаша береді ғой. Прокуратураға ешқашан тепе-теңдікпен жаңа не бермейді ғой. Прокуратурада аса басын қатырмайтын көрінеді. Әйтпесе қалай ол мысалы сонша шағым жазылып жатыр. Сол шағымның шеңберінде барлығы зерттелуі тиіс. Бірақ тұрады да прокуратура зерттемейді. Демек ол деген біздің прокуратураның немқұрайлығы. Адам құқығына келгенде салғырттығы деп есептеймін. Ол қалай ол жазылады арыз, ол арыздың шеңберінде қаралу керек. Ол жерде жаңағы ОСБ деген енді ол әрине полициялардың үстінен ешқашан қарай қоймас, себебі оларға тек қана мына шу болған кезде бейтарап болып шыға келеді, мына СМИға шыққан кезде әсіресе бейтарап болып қала қалады. Ал шуылдамады ғой деп бірін-бірі қорғаштаудан жалықпайтын орган деп есептеймін мен. Себебі олай деп айтпасаң қалай енді сонша жазылып жатыр арыз. Білдей полицияның жаңағы искусственно дейді, яғни жасанды жасалып отырған қылмысына баға беріңіз деп жатыр. Мына адамның нәрсесіне баға беріңіз деп жатыр, бірақ олар тұрады да тергеушіге. Тергеуші өз-өзіне қасандық жасамайды ғой ешқашан. Бұл жерде сол түсініксіз болып тұр ма? Сол кезде жаңағы айттыңыз иә, УБОП қызметкерлері бір дәмханада отырып тамақ жеп, қаншаға отырыпты? 400 мың теңгеге қанша адам? Ол негізі, ол счеттары да бар, иә? Негізі сол кафедегі видеолары да бар. Жалпы сол, біздің орнымызға төлей сал деп сіздің күйеуіңіз айтқан бәлкім несі де бір жерде мүмкін аудиосы да шығып қалатын шығар, иә? Тексере келген кезде. Сондай оқиға болғаны рас. Рас болғаны рас. Ол сол ақыр аяғында төлеткен кезде де сен мәңгі крутой болып жүрмесің, бір күн сен де шалынасың деп айтып кеткен сөзі де бар. Сол УБОП қызметкерінің ақырында өздеріне төлеткізді. Енді олар сол жердің күзетшісі болғандықтан олар төлетуге мәжбүрлі болады, себебі олардың договорлары бар. Сонымен ол кісілерге төлеткізді. Содан кейін де осындай келіспеушіліктер болып, алтын кім төледі? Жаңағы УБОП қызметкерлер өздері төледі. Біздің Алматы қаласы полиция департамент басшысына, генералға, жалпы сіздің қызметкерлер кез келген Алматыдағы қоғамдық орында тамағын жеп, тоя жеп тамағын, бірақ оның ақысын неге басқа біреу төлеу керек? Жалпы сондай бізде жазылмаған ереже бар ма сіздерде? Иә, шындығында. Неге біреудің тамағын біреу төлеу керек? Мысалы, былай қарасаң, сол жеке бас содан басталып тұр. Бұл жерде андай сияқты ғой, жаңағы төле дегені, демек прикрой. Иә, прикроем. Вот крышаң боламын деген сияқты сондай бір мағынада шығар. Айтпесе ол неғып жеген тамағын төлей алмайды екен? Онда не істеп жүр ол жаққа барып? Ұялмай білдей полиция қағанатқа бару керек, лағманханаға бару керек деген сияқты ғой енді. Дұрыс.
мынау сұмдық болды енді. мынау енді ұят енді. Мынау сын болады енді, бүкіл полицияға сын деп ойлаймын мен, себебі енді ондай заман кеткен шығар деп ойлағам. Бұрын 90-шы жылдары полиция тамақ жеп тегін кетіп қалады екен дегенді еститінбіз енді. Сол жерге көз қырын сап тұрады екен. Бәлкім енді ол егер жаңағы асхана не мейрамхана иесі келісіп жатқан болса, енді ол басқа дүние. Иә. Ал мына жерде енді жеген тамағыңды кірген адамға артып жүрудің өзі де мысалы жеке басқа да ұят енді. Рас енді бұндай қылық пейілдері бар екен. Адамның айтуымен да қазір біз енді екінші тарапты тыңдауымыз керек. Ол жақта Иә, да Нұркен не айтады екен. Иә, жұбайының білмейміз ғой. айтуымен. Иә, жұбайымен айтуымен. Мен ойлаймын бұндай істерді біздің Алматы қаласының прокуратурасы да емес, Алматы қаласының УБО да емес, одан жоғары мынау Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі немесе арнайы жаңа прокуратура баға беру керек. Себебі бұл жерде полиция деп қозғалды ма, аталды ма, олардың жаңағы мынау теріс қылығы, сосын жаңағы осындай нәрсеге кейбір дәлелдер бар дейді. Ол дәлелдерді да зерттеуі тиіс. Себебі ертең күні бұндай қайталанбасын. Бұл бір отбасында болып отырған жағдай. Ертең екінші тағы біреу салықты дұрыс төлейді, бала шағасын дұрыс тәрбиелейді, бірақ өмірде жаңа бір бизнестің несін шалыну ма, әлде бизнестан айықтыру ма, соған енді осындай нәрсе қарсы ұйымдасқан деген жаңа полициямыз осындай болатын болса, ол енді тым ұят. Егер біздің Соған баға қауіпсіздігімізді берілу күзетеді, керек. біздің қауіпсіздігімізді қорғайды деген Қаншалықты полиция бұл? өсіп жеке басын мүдделеп кетсе, онда азаматтардың жайы не болады? Иә. Ал бізбен жаңа қылмыс жасап жатқан қылмыскерлерді кім ұстайды сонда? Иә. Олар өздері қылмыстарды ұйымдастырып жүрсе, мінекей осындай өте бір Себебі өзекті Алматы қаласының прокуратурасы, полициясы бір-біріне ешқашан ондай бір не баға бере алады деп айта алмаймын. Баға берген күнінде есімде жоқ менің практикамда. Сондықтан бұл жерде тек жоғарғы сатыдағы жоғарғы сатыдағы мынау Астана қаласында солар бейтарап ретінде министрліктен бөліну керек дейсіз. ажырату керек дейді. Яғни ортамызда Дәурен Жапарқұлов отыр, жалпы адвокат ретінде қараңызшы, егер шындығында осындай болған болса, мысалда сыбайлас жемқорлық бұл жерде бір-бірін жауып, бір-бірімен бірлесіп, жаңа жеке бастың намысы үшін, жеке басынан сөз өткізбес үшін енді осындай арнайы егер кісі айтқандай қылмысқа барса, оларды кім қарайды енді? Ана етке тұз себеміз, тұз сасса не себеміз демекші. Жаңағыдай тұз сасса не себеміз, бұл қылмыстық істі менің ойымша қазіргі таңда басқа құқық қорғау органына, яғни антикор органына немесе арнайы прокурорлар басқармасына тергеуге беру. Сол органдар бейтарап орган ретінде өз қызметтерінің шегінде осы қылмыстық істің нақты барлық дәлелдемелерін жан-жақты объективті саралап, таразы басы қай жаққа басы, соған байланысты тиісті заңды шешім қабылданады. Дұрыс. Яғни УБОП Нұркеннің ісімен айналысып жатыр, ал енді ол ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасымен кім айналысады дейсіз ғой, иә? Міне осы сауал. Ал енді бұл айтылмай қалмасын, арнайы айтылмай қалмасын, осы бір күзеттен, жеке мәселесінен үлкен бір басқарма арасындағы бір текетірес дейміз ба, жеке басқа қатысты мәселе осындай бір үлкен қылмысқа алып келді. Мінекей бұл туралы бізге Алматы қаласы тұрғыны Алтынай Есенбаева өзі келіп айтып отыр. Жалпы Нұркен қандай азамат, қандай жар еді енді айтыңызшы? Осы оқиғадан кейін әр нәрсені күнде бір ойлап електен өткізіп жатқан шығарсыз, иә? Мүмкін бір ілік па, бір нәрсе есіңізге түсетін шығар, дәйек па? Енді мен жолдасымен мен заңды некеде 10 жыл тұрамын ғой, 10 жыл бойы мен енді оның қандай адам екенін білемін. Ешқашан біреудің ала жібін аттап, арам жолмен бір нәрсе жасап, ондай жоқ. Ол әрдайым айтып отырады. Егер де мен бір жаман нәрсе жасасам, ол мен балаларыма айналып келеді. Заңсыз бір нәрсе жасап, ондай жоқ та. Мен енді ойлайсың, қап әттеген-ай, бұлай болғанда бұлай жасайтын едік деген сияқты, бірақ енді ол бірінші Алланың да ғой, енді не болса да осылай болды. Бірақ та енді артынан осындай әр қылмыскер өзінің бір ізін қалдырады да. Енді мен ойлаймын, осы УБОП қызметкерлері де осы өздерінің арттарынан осындай із қалдырды. Әйтпесе жаңағы етіктің үстінде болмас па еді, астында болатын еді мысалда. Ол кезде мен не істер едім? Былай қарап тұрсаң,
болды, қолына кісенді салып алып кетер еді ғой. Енді бірінші Аллаға шүкір етемін, осының іздерімен енді біздің ісімізді қарайды деп бір жақты тарапты емес. Осы оқиғадан кейін өзіңіз бір детектив болып кеттіңіз ба? Енді әділдікке жету үшін ғой. Егер де менің де басым екеу емес қой, ол біздікі болса, басқа болса, өстіп айқайлап, ортаға шығып айтпас едім. Мен 100% сенімдімін, ол менің жолдасым емес болғандықтан, міне әр дәлел видеомен болғандықтан, осылай мен жан айқайымды естісін деп осылай шығып айтып отырмын да. Сол өкінішім енді осы бас прокуратураға, сыбайлас жемқорлыққа күресетін басшыларына, антикорға осы істі қолға алып қарауын өтініп сұраймын. Себебі мен жолдасымның қандай екенін білем, қару оныкі емес екенін білем. Осы біздің дәлелімізді қарап қолға алып істі жүргізсе екен деп сұраймын. Нұркен енді ұйымдасқан қылмыскер болып шыға келді, иә? Солардың тіпті топ серкесі де бәлкім сол бастаған болыптыр, иә? Міне қызық. Ал енді айтыңызшы, жалпы ол жаңағы одан бөлек 6 адам бар дедіңіз, иә, күдікті? Олар бір-бірін тани ма негізі шындығында? Олар не байланыстырып отыр дегенім ғой? Білетіндеріңіз болса. Оқырман көрермендегі қалың көпшілікке де түсінікті болу үшін. Қылмыстық істің барлық мән-жайларын жариялауға жол берілмейді. Дегенмен қысқаша айтқанда, онымен бірге 6 бала қамалып отыр, бірақ ол 6 баланың, Нұркенмен мен сөйлестім, 6 баланың жартысын танымайды. Оған қарсы айғақ беріп отқан тұлғаны мүлдем танымайды. Онымен беттесуге дайын. Беттесіп, оның берген айғақтарына қарсы айғақтар беруге дайын екенін хабарлаған. Енді ол тұлғалар қазіргі таңда оған қарсы жалпы қылмыс туралы қандай айғақ беріп жатқаны бізге нақты беймәлім. Шамалап білетініміз сол, әркім өз істеген әрекетіне мойындап отыр. Енді біреумен төбелескен шығар, біреу ұрған шығар. Біздің нақты білетініміз бір 2 жыл бұрын болған бір істерді қайта көтеріп отыр. Бірақ енді ол тұлғалармен жәбірленуші тұлғалар бар болса, Серікбаев Нұркенді қазір беттесу, тергеу әрекеті, тағы да бір олардың айғақтарын нақтылау әрекеті жасалған жоқ. Бірақ енді болады, иә? Тергеу болсын, беттесу болуы тиіс, иә? Нұркен дайын. Дайын екен. Көріп, әрқайсының түрін түстеп, әрқайсының ашық айтуға. Ешқайсына ешқандай жағдай заңсыз бір нұсқама бергендігі туралы ол дәлелдеп беруіне дайын. Енді жалпы бұрын еститінбіз, немесе бір кинолардан, сериалдардан көретінбіз, иә? Мысалы, подстава жасапты, болмаса аяқтан шалыпты, өздері жасапты қылмысты дегенді. Бірақ енді мұндай дәл қазір 2025 жылы бізде Қазақстанда және Алматыда осындай нәрсе болады деп ойлаған жоқпыз. Мінекей ол туралы айтып отыр Алтынай. Сіз бұның қолдан ұйымдастырылған қылмыс екеніне сенімдісіз ба? Мен Есенбаева Алтынай, мен жолдасым Серікбаев Нұркенді осы полиция департаменті УБОП қызметкерлері өздері қолдан қылмыскер қылып жасап отыр. Пистолетті подставить етіп отыр. Менің жолдасым ол жерде Серікбаев Нұркеннің ешқандай кінәсі жоқ. Енді біздің оның алдында ескертулері болып жүрді. Мен жолдасыма деген жаңағы информатор, басқа да бол деген сияқты. Біз олардың барына көңіл аспадық, себебі өзіміздің заңда, мен құқығымыз бар, иә, өзіміз заң түрінде еш нәрсе болмайды деген үмітпен жүрдік та, енді заң қорғайды деп еш нәрсе жасай алмайды деп жүрдік. Алайда осылай болып отыр. Мен ойлаймын, енді бұл өмірде ешкім, орысша айтқанда, не застрахован, енді ол әр адаммен болуы мүмкін да, себебі біз сенімді жүрдік та, еш нәрсе жасай алмайды, себебі жолдасым ақ, өзі ондай нәрсе жасамайды, ұстамайды дегеннен кейін, бірақ та ең соңында алып келіп, пистолетті салып, ең жаман қазір қылмыскер қылып атап отыр да. Мен осын жеткізгім келеді да, ол әркіммен болуы мүмкін. Әркімнің басына түсуі мүмкін дедіңіз, иә? Бұл айтылмай қалмасын, арнайы біздің подкаст бүгінгі оқиға, міне естіп отырсыздар, Алматы полициясында және атап айтсақ, Алматының ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасында болып жатқан бір өте кереңсіз жайт. Кімдікі дұрыс, міндетті түрде тергеу анықтайды, бірақ та біз әділдік жеңетініне сенеміз. Және сіз бір маған айттыңыз, осыған жолығар алдында келе жатқанда, Мегадағы видеоны да алып қарадық дедіңіз. Сол жерде бір адамның сезікті жүргенін айттыңыз. Сол туралы ашып айта аласыз ба? 2025 жылдың 17 қаңтар айында
сағат 6:30 шамасында менің жолдасымды мега торговый центрдан барып ұстайды. Ішіне УБОП қызметкерлері кіріп алып шығады. Нұркен Жолдасым Серікбаевты. Нұркен Серікбаевты алып шығады. Оның жанында жолдасы болады, досы болады. Сөйтіп далаға алып шығады Серікбаев Нұркенді. Сол жерде ар жақтан спецназ жүгіріп келеді. Ол видеода да бар. Ол ешқандай оларға қарсы нәрсе жасап жатпаса да оны құлатып, тепкілеп жолдасымды алып өздерінің көлік жағына алып барады. Серікбаев Нұркенді алып барады да сол жерде сұрақтар қоя бастайды. Сол болып жатқан кезінде мына бетінде УБОП қызметкері, бір қызметкері өзінің жаңағы пассажирский дейді ғой, алдындағыдан сол жерден көлігінен бір белгісіз затты алып шығады, пакеттің ішінен белгісіз зат. Ол похожий пистолет, иә, ол Видеода көрініп тұр ма? Иә. Сол жерден алып шығады да, алып шығып маскадағы қап-қара киініп алған, тек қана көзі көрінетін жігітке сол жерден береді. Ол пистолет. Пистолетті қолына береді. Сол маскадағы жігіт, біз өзі мега жақын орналасқандықтан, ол кісі жаңағы маскадағы соны алған бетте біздің үй жаққа қарай келеді. Оның бәрі Видеода бар. Мен оны көрдіңіз бе, бұның өзі де бір Алланың несі шығар деймін. Мен ол видеоны үй жақтағы алғам. Сол получается жаңағы жаяу біздің паркингке кіреді. Белгісіз адам біреу ашады, ол жерге жайден жай адам кіре бермейді. Ол паркингке кіреді, ол сол жерде біздің тұратын көліктердің жан-жағын аралап жүреді. Оны көрші де көріп қалады. Ол кісі аузы басын барын жауып алып, жаңағы көзі ашық, до обыска сағат 7-ге таман сол кісі сол жердің бәрін аралап жүреді. Маскадағы адам. Иә, маскадағы адам. Машинаны ашып сала алмай қалған шығар деп ойлаймын, себебі кейін ол жігіт спецназбен, УБОП қызметкерлерімен, тергеушімен, мен жолдасым Серікбаев Нұркенмен барлығы бірге көтеріледі үйге. Сол маскада ол кісінің біз кім екенін де білмейміз. Ол кісі сол жаңағы тергеу кезінде де біздің үй жақта жүреді. Және де қаруды тапқан кезде сол жігітті шақырып, ол үйге кіріп, жаңағы ол кезде шапкасын, киімін шешіп, маскада жаңағы пистолетті сол жігіт келіп түсіреді. Оны да қараусыз қалдырды. Біз ол видеоны да жіберген болатынбыз. Ол паркингке түскен кезде көршіміз көріп қалды дедіңіз. Иә. Енді ол шошып кеткен шығар, мысалы сен паркингке келсең алдыңнан маскамен біреу жүгіріп жүрсе. Иә, ол өзі айтты ма сізге? Иә, мен сол кісіні видеодан көрдім жаңағы. Сол кісіден сұрадым, сіз соның ішінде жүріпсіз, сіз көрдіңіз ба, байқадыңыз ба деп сұраған кезімде, иә, көрдім деді. Мен машинама кетіп бара жатқан кезімде бір адам кетіп баратқан байқадым. Неге қап-қара болып киініп алды деп таңғалып, мен тоқтап қалған кезімде ол адам да тоқтады. Дәл біздің көлігіміздің айналасында тоқтап қалған. Енді ол кісіні Не істеген видеода сіздердің көріпті, қараған ба, жүрген ба маңында? Вот біздің көлік жағымыздағы видеоны жоқ қылып тастаған. Сол маң ғана бар, маңы айналасы бар, жүріп жүрген жері. Біздің ғана видеокамера сол жерді түсіретін жерді видеоны жоқ қылған. Бұл видео істемей қалған. Біздің видео жүрген жерлері бар бізде. Сіздің қолыңызда, иә, бұл видео? Қолымда. Сіз оны кімге бердіңіз? Бұл туралы кімге айтып дабыл қақтыңыз? Бұның бәрін адвокатпен заң түрінде біз жаңағы прокуратураға, барлық жаққа жазған болатынбыз. Бұл істің бәрін ең соңында ОСБ-ға келді. Ол кісілер дәлел аз деп әрі қарай қаралған жоқ. Ал бұған не дейсіздер? Қоссаңдар. Енді жаңағы айтқандай барлық жаңағыдай процессуалдық талап бойынша әр видеоға адамның түрі көрінбейді идентификация, яғни бейне фотографиялық сараптамалар бар. Осы адам жүрген кім, әрекеті қандай, дәл осы іске қатысы бар ма жоқ па? Қатысы бар ма жоқ па деген сияқты, осы жедел топтың құрамындағы тұлға ма, ол емес па деген сұрақты қамтитын тиісті сараптамалар бар. Сол сараптамалар тағайындалып, нәтижелері алынып, ол адам жоқ, ол емес, қатысы жоқ деген кезде ол іс қараусыз қалуына енді біз қарсы емес. Ал бұндай әрекеттер жасалмай, бірден басынан бастап, арыз түскеннен бастап, жаңа дәлелдеме аз, жеткіліксіз деп ол істі жауып қою, әрине бұл жаңа тергеу органының қудалау бағытында бір тарап әрекет жасап жатқанының белгісі болып табылады. Мен таңғалып отырмын.
оны қалай анықтай алмайды менің екенбіз. жүрегім кәдімгі нетіп кетті. Иә, оны қалай мысалы мына анықтай жерде алмайды қазір төртеуміз екенбіз. осы мәселені айтып отырмыз. Енді кез келген адамның осындай жағдайға тап болып ертең біз әрқайсының артынан арнайы қасақана осындай бір қылмыскер қылып шығару, яғни түк болмай тұр ғой, мынау деген сұмдық қой мынау. Мынау сұмдық. Мен ойлаймын қоғам болып бұған дабыл қағу керек Әрине, сияқты. біз полицияны қалай көреміз? Полиция бізді қорғайды, жаңағы объективті түрде зерделейді. Өздері айтады, біз объективті түрде зерделейміз, әр іске баға береміз дейді. Сонда мына жерде қалай баға беріп отыр? Соң жаңағы адамды анықтай алмайтындай не көрінді? Мысалы, кісі өлімі болды дейік. Сол жерде қаншама адам жүрген биллингпен сол жерде номерді анықтауға болады. Дәл сол уақыт, дәл сол мезетте кім ол жерде жүрді және кімнің номерімен сол жерде анықтауға болады. Мысалы кісі өлімінде мысалы СМИ-дан жанайқай шықты ма, дереу табылады. Ал егер жаңағы қылмыстар ашылады, ал бұл жерде жаңағы осылай айтып отыр уәжін, енді саралау мақсатында, зерттеу мақсатында жасамауы, демек ол істе қызығушылық бар, анық бар. Сондықтан бұл жерде мен ойламаймын, Алматы қаласының прокуратурасы болсын, Алматы қаласының полициясы болсын, бұл жерге тек қана Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі немесе жаңа Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының арнайы тергеу комиссиясы солар ғана араласу арқылы бұл жерде зерттеу бағыты жүреді. Ал енді біздікінде енді бұндай нәрсенің жаңағы адамдарды осыншама деңгейге жеткізгеннің өзі демек істе объективті болмағандықтан, жан-жақты зерделеудің қамтылмағандықтан осы жерде жанайқай шығып отыр. Әйтпесе бұл жаңағы айтылмай қалмасын, менің тағдырымда осындай болып жатыр деп жаңағы Алтынайдың келуі ол дұрыс деп есептеймін. Мен мысалы бұл істе жоқпын, бейтарап адаммын. Қазір естіп отырсам шошырлық мен. Мынау не деген сұмдық? Сонда заң қайда? Қайтсе де сол Нұркен осында кінәлі, Нұркен осыны бастаған деп Нұркеннен қылмыскер жасауға біреу мүдделі болып жатқан сияқты да, қасақана жаңағы былайынан қабылдамайды, мына жақ жетпейді дейді, бірақ анаған қатысты мәселенің бәрін ескермей тек қана бір адамды кінәлау. Иә, егер шындығында сондай енді біз міндетті түрде тергеу қай кезде аяқталуы мүмкін? Енді бұндай істе заңмен белгіленген шектер негізгі мерзімі 2 ай, қазір 3 айға созылды. Енді 4 айдан 6-ға дейінгі орташа есеппен созылу мүмкіндік берілген. 1 жылға дейін тіпті мүмкіндік. Қазір заң шығарушы орган тергеу органына қаншалықты қажетті тергеу әрекеттеріне байланысты мерзімін созып береді. Ода ешқандай қатты шектеу жоқ. Бірақ дегенмен де заң талаптарына сәйкес тергеу әрекеттері, тергеу барысы ақылға қонымды мерзімде аяқталуы тиіс. Ол заңсыз созбалануға да тиіс емес. Себебі адам қазір құқықтары шектеліп, ол дәйектер болып тұрса абақтысында отыр. Барлық заң талабы бойынша барлық берілген уәждер, дәлел уәждер 3 тәуліктің ішінде қаралып, саралып, оған жауап берілуі тиіс. Енді қазіргі таңда ол ешқандай барлық жақтан заң бұзушылықтар. Мен сенімдімін, егер де полиция басшылығы бұны көріп, яғни қадағалау органдарını көріп, сіздің подкаст арқылы қазір тиісті тұлғаларға осы мемлекетіміздің заң жүйесінің дұрыс орын алуына жанашыр тұлғалар бар, жоқ емес. Ол үлкен қызметтерде де бар, орта буын қызметтерде де бар. Мен ойлаймын, осы жоғары тұрған басшы құрамға бұл қылмыстық іс дұрыс жаңағыдай сарапшымыз айтқандай дұрыс есеп берілмейді. Отчет бойынша енді мен басшы адам болсам, мына адам қара адам деп берсе, мен оған қол қоямын. Өйткені мен барлық дәлелдеме ішіне кіре алмаймын ғой. Иә, оны бәрі қайта зерттемейсіз. Әрине. Сол себепті осындай орын алып отыр. Енді осы подкасттан кейін біз сенеміз, осы кісілердің құқықтары мен заңды мүдделері кодексте белгіленгендей, конституцияда белгіленгендей, президентіміздің кепілдік бергеніндей тиісті дәрежесіне қаралып, тиісті қылмыстық іс қысқа мерзімде
аяқталуы тиіс деп есептеймін. Иә, міндетті түрде мен Гүлмира Абықай, бұл айтылмай қалмасын арнайы подкаст. Мінекей біз осындай тақырыпты қозғап отырмыз. Сондықтан бұл жерде мен ойлаймын, енді полиция қылмыстың созылуынан емес, тергеу керісінше қылмыстың тезірек бітуіне және мүдделі болу керек. Иә, ал мына жерде созылып және мына Нұркенге қатысты Нұркен ақ болса, оның ақтығы міндетті түрде ары қаратай айғақтармен шығуы тиіс деп ойлаймын. Сосын сіздер енді міне мектепте бітіп келе жатыр, иә? Енді ары қаратай балалар жалпы біледі ма қазір енді әкесінің жайлы? Есейіп қалды. менің Әлде папам қайда кетті деп жатырмын, жалпы үйде не болып жатыр енді? үйде үлкен қызымен 9 жаста, ол бәрін түсінеді, біледі. Мен оған түсіндіріп айттым. Енді ол бәрін көрді, етігінің үстінде болған бәрін білгендіктен мен үлкен қызым біледі. Ортан қызым 6 жаста, енді ол білмейді, енді жұмыста деп айтып қоямыз, алдап. Кішкентайым 1 жаста, ол түсінбейді. Қазір енді әбден бәріміз бірге үйренгенбіз ғой енді. Сонымен енді күтіп отыр, бала шағасын бәріміз де күтіп отырмыз. Ол енді мен үйде отырған ана едім, 3 баланы қарап, енді қазір бала шаға мектебі басқасы, енді Құдай қаласа каникул болады, әні деп күн санап күтіп отырмыз, әділдіктің соңына жетеміз деп. Иә, жалпы сіз бірінші емессіз, осында талай мен байқадым соңғы кезде осы қазақтың қыздары өте сондай бір махаббатқа берік және де осылай жұбайына жанашыр болып, басқа емес, өздері келіп талай әйел осында шырқыраған, талай әділдікке жеткен осы біздің көрініс арқылы. Сондықтан сізге де осындай бір жақсылық бұйырады. Және ең бастысы бұл жерде біреуге сену емес, ең бастысы заңға сену деп ойлаймын. Сондықтан мына біздің бүгінгі айтылмай қалмасын арнайы осы мәселені дәл қазір егер біздің ішкі істер министрлігі және біздің арнайы прокуратура көріп отырса, біз оған арнайы бағыттаймыз, жібереміз. Иә, міндетті түрде сол органнан қарауына және осы істің анық-қанығы дұрыс зерделенуіне сеп болсақ, титтей, онда біздің де бүгінгі миссиямыз орындалғаны. Тағы бір айтылмай қалмаған нәрсе бар ма? Тоқетеріміз бір сөзден. Әділдік күтеміз енді. Дұрыс тергеу жүргізіліп, осы айтылып отқан бәрін ескерсе деп сұраймыз. Бұл жерде бір қорқыныш, мысалы, сен қызмет жасап келе жатасың, еңбегіңмен, маңдай теріңмен, сөйтіп тұрады да жаңа біреу ту сыртыңнан қылмысты ұйымдастыру деген ең сорақысы сол. Сондықтан бұл жерде біз өз басымыздың мүддесі емес, бүкіл халықтың мүддесі ретінде айтып отырмыз. Мына Қазақстан Республикасының прокуратурасы, сіздер нақты жұмыс істейтін құзырлы орган болатын болсаңыз, бұл іске дұрыс баға беріп және арашалап, давайте подстава деп айтып үйренеміз. Себебі бізде анандай ғой, бірі-бірін Бізде не дейді подставаны? Подстава деген енді не ғой? Адамды шалу ғой аяғынан. Аяқтан шалу. Сосын полиция құқық қорғау органдарын, прокуратура құқық қорғау органдарын прикрывать етуді қою керек. Біз заң дедік пе, сол үшін әділдік үшін, халықтың мүддесі үшін қызмет етіп жүрген заңгерлер, ол жайдан, мысалы, мына адвокат мырза да бәрімізді бала шағымызды тастап не үшін, мысалы, сондай әділеттікке қарсы күресіп отырмыз. Себебі халық жыламасын дейміз. Халық заңның не екенін білсін дейміз. Ал мына жерде тұрады да заң бір тараптама қарайтындай, заң адамдардың өзі осындай мүддесін орындайтындай. Енді не сондай шоқпарға айналдық? Полиция сондай шоқпарға айналатын болса, онда істемей ақ қойсын да жұмыс. Вот мен соны қалаймын. Сондықтан бейтарап сарапшы ретінде мынау Қазақстан Республикасының тіпті президентіне, Қазақстан Республикасының бас прокуратурасына сауалнама жолдаймыз және объективті түрде жауап күтеміз. Ары қарай біздің халық жыламасын және әділдік орнасын. Алтынайда бүкіл біздің қоғам, бүкіл біздің билік естіді және естиді деп сенеміз. Және осыған қатысты міндетті түрде Алтынай, сіздің алдыңызда жарық күндер көп болсын, уайымсыз күндеріңіз. Бәрі де жақсы әділінен шешілуіне тілекшіміз. Кезінде талай детектив кітаптар оқыдық. Енді заңгер болмасақ та, Чейздің басқаның сонау өткен ғасырдың басында Америкада ашылып жататын. Жалпы ол тапанша болса, оның салмағы қанша, оны жай қоя салған кезде қай жерге түсуі мүмкін, лақтырған кезде, немесе адам етіп тыққан кезде деген сияқты, соның бәрі ескеріледі деп ойлаймын. Баллистикалық жалпы өзім кезінде енді қызықтық қой, тапаншаға неше түрлі боламыз деп. Сондықтан мен ойлаймын, оның бәрі ол адам асығыс қойған кездегі тапаншаның түсу параметрі және де оның салмағы, немесе адам арнайы тығып қойған кездегі, нығыздап орнатқан кездегі. Енді біз қазақпыз ғой, қазақ әдетте не тығамыз біз? Алтын, ақша,
және ешкімге көрсетпейтін жаңағындай қылмыстық дүние болса, оны біз жүгіріп келіп есік аузына лақтырмаймыз, міндетті түрде түкпейдің бір жағының ешкім төсектің білмесін деп астын дегендей де. отырады. Сондықтан кішкене логикаға да сиятын дүниелер болу керек. Мен ойлаймын, бұның бәрін зерттейтін арнайы адамдар бар, соған оқыған мамандар бар, сондықтан олар қателеспейді, олар әмбебап профессионал, өз ісінің маманы, жетекшісі деп сенеміз. Және жалпы бұл істің әділ шешімін табатынына да сенеміз. Сіздің егер жолдасыңыз ешқандай қылмысқа қатысы жоқ және де бұл қолдан жасалған қылмыс болса, онда бұл шынында да қоғам үшін өте сорақы. Сондықтан мұндай нәрсемен бәріміз жасалмаған қылмыспен қоғам болып күресуіміз керек. Бұл айтылмай қалмасын, міндетті түрде қосылыңыздар, көріңіздер. Рахмет.